Сәлеметсіздер ме, қазақ елі? ДВК қозғалысының тегін білім беруді қазіргі биліктен талап ету орынды. Әр отбасы өз балаларына сапалы, жоғары білім бергісі келеді. Баласының болашағы ашық жарқын, мұқташсыз болуын қалайды. Қазақстан елі өз егемендігіне жеткенде, еліміз бай қуатты болып, азаматтарымыздың өмірі түзеледі деп сендік. Содан бері 30 жылға жақын уақыт өтсе де, мардымсыз айлыққа қарап отырған жұрттың мүшкіл халі өзгере қойған жоқ. Мысалы, 100 мың теңге шамасында алатын айлығы бар мұғалім, өз күнін көре алмай отырғанда, баласы ақылы білім алу үшін қалада пәтер жалдап тұруға, оның күнделікті тұрмысына қажетті қаржыны қайдан табады? Егер екі бала оқытатын болсаш, дарынды көп жастар білім алуға қаржысы жоқтығынан қара жұмысқа жегіліп жүр. Жастардың жаппай білімді болуы мемлекетке тиімді. Себебі жастар елдің болашағы. Білім алу жастар үшін бірінші мәселе болу керек. Себебі жақсы білім шырақ сияқты. Жол көрсетіп отырады. Білім өзіңізбен бірге, мәңгі бірге болады. Оны ешкім тартып ала алмайды. Оқығанның көзі ашық, көкірегі ояу, мәдениеті жоғары болады. Ата-аналар мен білім алуға құмар жастар, білім алуды тегін жасауды өкіметтен қазір талап ету қажет. Себебі жер қойнауы қазба байлықтарға толы. Біздің елде білім беру саласын толығымен тегін жасауға елдің ұлттық байлығын жеткілікті. Ұлттық байлық барлығымыз үшін бірдей тиесілі. 23 маусымда тегін білім алу үшін жалпы қазақстандық митингіге шығыңыздар. Өздеріңізге тиесіліні талап етіңіздер. Халыққа қызметші билік көптің талабын орындауға міндетті. Халық өз тұрмысын жақсарту үшін көп болып талап етуі қажет. Күш бірлікте. Алға Қазақстан!